қайырлы күн қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмыт ұмытпаңыздар маңайым көзге көрінбейтін қара түнек мысқылдай салмағым жоқ жеп жеңілмін қол аяғым қанат секілді жайылып басым зымыраның тұмсығындай болып тік шаншылып қара түнекті қақ жарып ұшып келемін ғарышта жүрмін бе білмеймін әйтеуір сұмдық жылдамдықпен кетіп бара жатқанымды сеземін әлдене уақытта көз ұшында тебеннің жасуындай бір сәуле пайда болды соған қарай зымырап келе жатырмын манадан бері маңайымның қара түнек болғаны туннельдің ішінде келе жатқан екем ғой деген ой келді әйтеуір шексіз бір дәліздің бойымен келе жатқандаймын жарыққа жақындаған сайын көлемі де ұлғайып барады көп ұзамай бір тылсым дүниеге ене кеттім екі аяғым кәдімгідей қатты жерге тиді жан жағыма қараймын жап жасыл жасық дала өрнектелген жасыл кілем дерсің құдды дегенде кіндік қаным тамған шал көде жайлауыма деп қалдым бірақ аспанмен таласқан хан тәңірі мен жоңғар алатауының сілемдері қайта кеткен алақтап жан жағыма қараймын дегенше кенет жібекте ескен саумал жел тынысымды ашып көкірегіме толып тамыр тамырымды қуалап ала жөнелді қандай ғажап саф ауа әп сәтте миымды тазалап жан дүниемді жадыратып жібермесі бар ма қалжырап қалған денемді күннің мейірімді шуағы мол нұрына ол шомылдырып жатыр қайда келгенімді білмей дал болып осымен қайда жүрмін бойлап жүргенде болған жоқ ғайыптан үкідей үлбіреген қос пайда бола кетті екеуін егізбе дерсің бір бірімнен аумайды жұмыртқадай аппақ уыз жүзді қоңырқай қой көздерінен шексіз мейірім төгіледі аш беліне төгілген жібектей шаштарын ай шіркін етек жеңі мол ақ жібек көйлектері мен мақпалдай қара шаштары самал желмен желбірей ойнап көзіңді арбайды әппақ қасықтай жалаң аяқтарының аяғына таңырқап қараймын дегенше талшыбықтай бұралып майысып аға біздің әлемге қош келдіңіз деп адамша тіл қатты о тоба неткен жұмсақ әуесі үнеді құлағыма жағып жанымды елжіретіп жібергені қош көрдік қарындастарым мен қайда жүрмін деп сұрадым сіз мәңгілік дүниесіне бет алдыңыз тәніңізбен бөлінген жаныңыз әруақтар әлеміне келді деді біреуі осы сәт әлгінің мейірім төге қараған жанарының шуағына баттым да кеттім бала кезімде анам осылай жақсы көріп қараушы еді сәтінше есімді жинап тәніңізден бөлінген жаныңыз дей деп шошып кеттім ойбай төртінші мүшелге енді ғана енгенде ештеңенің қызығын көрмей ең болмаса артыма ұрпақ қалдырмай марқұм кеткенім бе қан қысымым көтеріле беруші еді содан соңғы жолғы құлағанымнан тұрмағаным ғой сорлы анам зарлап қалдау. ау ә әйелім не болып жатыр екен деп ойлап үлгергенімше екі қыз мені екі жағымнан демеп қайтадан қалықтай жөнелдік бір талай уақыт ұшып отырып бір жерге қонғанымызда жапырлап жүрген адам қарасы көзге көрінбей шалынды бәрі де аппақ киінген кебін деген осы болар деп ойладым еркек әйелін ажырата алар емеспін бәрінің басы таптақыр. Шаштарын шаштарын жалтыратып алғызған орталарына араласа бердім Үріме, перштеме, әлгі екі қыз көзден қайып болған әкем жеті қат жерден кейін жеті қат көк болады деп отырушы еді мен сол жеті қат көкте жүрген шығармын деп балап, жан жағыма алақтап қарап келе жатсам алдымнан мектепте бірге оқыған сыныптасым дәмес шыға келмесі бар ма бұл өліп қалғалы жан отыз жылдан асып кеткен шығар таң қалғаннан көзім бақырайып сос тыйып тұрып қалыппын өзі сол баяғы өрімдей қыз қалпы шашына ақ пантик байлаған үстіне мектеп формасын киген бойы ортадан төмен екі көзі тұздай екі беті анардай сары қыз піскен дарбыз деп мазақтайтынбыз сәрсен деп мені көргеннен қуанып айғайлап дәмеші әу деп мен де жылы шырай таныта қалдым арғы жағымнан оның баяғы қайтыс болып кеткенін ойлап қорқып та тұрмын сонда да ілтипат білдіріп қалайсың деп қоямын менен несін сұрайсың біліп тұрып өзің қалайсың ана дүниедегілерден қандай хабар әкелдің дейді кәдімгідей мені әңгімеге тартып о дүниедегілер бізді ана дүниедегілер дейтін сияқты баяғыдай басын бұғақтап жанары жайнақтап оң жағымен жер тепкілеп тұр баяғыда да осы дәмешті зорлап кетіпті деп естігенде апам өзінің жеңілтектігінен тапты несі бар еді солармен байланысып дегені есіме түсті неге менің алдымнан сен шықтың өлген адам жаны не тозаққа барушы еді ғой деп өзіне қарсы сұрақ қойдым сәрсен сен менің ажалымнан бұрын қорада арқанға асылып қалғанымды білесің ғой өзіне өзі қол жұмсағандар мына жүргендер сияқты екі дүниенің ортасында қалып қояды екен солай сандалып жүрмін деп мұң шақты ана дүниеден келген өзің сияқты таныстарымды осылай қарсы аламын оларды мүңгір нәңкірдің талқысына алып кеткенше жолығып қалам жаным әлі жай таппай жан ұшырып жүргенім осы сәрсен ау деді есіме тағы осы дәмешті жерлеуге ауыл молдасы жаназа шығармаймын деп әлек салғаны түсті әке шешем сұмдығай молда ата жаназа шығармаймын ата баба қорымына қойдырмаймын өзіне өзі қол салған харам деп келген дәмештің ата анасы қызынан айырылғандарын естіп аңырап жайлаудан түсіп ауылдағы ағайындары сабырға шақырып жас бала әлі ақылы кірмеген ғой артын ойламай өзін өзіне қол жұмсады мүмкін біреу асып кеткен шығар обалы сол қан шерге деп молда атаны жаназа шығаруға көндірген екен кеңес өкіметінің заманы қожа молдалардың әрең күн көріп жүрген кездері кәмөніспін деп қызыл билеттен айырыламыз деп өлім шығарған жерге бармайтын ауданнан милиция шығып жағдайды тексерген соң ауылдың фельдшері мәйітті қараған екен қыздың зорланып абыройынан айырылғаны нақтылапты қыз зорланған күдіктілер ауылға құрылыс жүргізуге келген студент отрядының жігіттері екен бір екеуі жауапқа алынып қаладан олардан жетекшілері келіп қыз зорлады деген айыптан арашалап істі жылы жауып тастапты ақырында студенттердің ала жазда еткен еңбектері еш болып бәрі көк тиынсыз кері қайтарылыпты күнге киіп жүріп студенттердің салған үйлері мен қораларын колхоз басқармасы өз есептеріне енгізіп қаржысын қалтасына басыпты ел біраз уақыт осылай шуласқан менің ойымды бөлген дәмеш бауырым сендер мен өлгеннен кейін қарындастарыңның намысын жоқтап сол жігіттерді ең болмаса бір сабап алмадыңдар ма деп жоқшысына жәудірей қарады мен жерді тесіп біз жан жақтан жиналғанша студенттерді қайтарып жіберіпті еңбектерін төлемей дедім бар тапқаным осы біз мектепті бітірген жылы жазда ауылға студенттік отрядтың жігіттері келіп малшыларға қора қопсы салыпты олар тыныш жүрмей кешке қарай ауылдық клубқа келген қыздарды айналдырып ермек етеді сол жазда сергелдерің екі үшеуі топталып біздің дәмешті зорлап кетіпті ол кездің қыздары оң жақта еркелеп жүргенде періште қалыптарын сақтайтын құтты орнына қонатын кезі келгенде қызғалдақтай үлбіреген пәк қалпында шымылдыққа енетін болашақ жарына алғашқы түні аманатын тапсыратын сондай жауапкершілігі бар қазақ қызы ең алдымен өзінің адалдығын сақтап ақ босаға аттайтын зорланып қалған дәмеш енді қай бетімен болашақ жарымның ақ төсегіне барамын деп қорланып кетсе керек өз өзіне қол салудан тайынбапты мал Малғораның ішінде асулы тұрған қызды бірінші болып сыйырды өріске айдауға шыққан көршінің жас келіні көреді келіннің тіл аузы байланып қора жақты нұсқап жылай бергеннен атасы келіп қараса біреу асылып тұр екен дейді қария жан қалтасына бәкісін суырып алып астапыралла бісміллә деп жіңішке жіпті қиып жіберді әке шешесі жайлауда малдың соңында жүргенде ауылдағы үйде жалғыз қалған қыздың мәйітін ешкім көрмеген ауылдың фельдшері келіп асылып тұрғанына үш күн болған деп нақтылап милиция шақыртады ел улап шулап жүргенде алғаш көрген келін шошынғаннан кешке қарай ішіндегісін тастап қойыпты шошаңдаған албасты өзі кеткенмен қоймай тұқымды құртып кетті деп жас келіннің енесі ауланы басына көтеріп жылап қара жамылып отырған үйге барып шу шығарыпты қой айналайын сенің келініңнің құрсағына жомарт алла тағы берер мына қыршыннан қиылған қыз енді бір жола жоқ қой деп абысындары көрші әйелді әрең сабырға келтіріпті дәмештің жалған дүниеден жазықсыз да мезгілсіз өткені ауылымызда біраз әңгіме болып әже аналар қыздарына қатал қарап әке атаулы осыдан жаман атың шықса атып өлтірем деп қыздарына қаһар көрсеткен болатын сол дәмештің жаны жай таппай екі дүниенің ортасында әлі жүргені мынау менің мардымсыз жауабым жақпады ма әлде бұл жақтың тірлігі сондай ма кенет дәмешім менімен қоштаспастан көзден ғайып болды қайтадан жалғыздан жалғыз жан жағыма алақтап қарадым да тұрдым өз киіме енді ғана назар аударғам үстімде ауруханадағы ақ желби киім аяғым жалаң аяқ жағымды сипамасам сақалым өсіп кеткен екен алақаныма ийнедей қаталып басымды ұстап көріп едім шашым да қауғадай Көзімде де алып кеткен шығар қаным көтерілгенде көздері тамырларым жарылып жаралы қасқырдың көзіндей болып кететіні болушы еді деген ой келді маңайыма тырс еткен тірі жан жоқ бір кезде алдымнан құйрығына қалбыр байлаған ала мысық болып кетті алдыңғы артқы екі аяғынан тік тұрып құдды адам құсап маған мөлие қарайды оның мына түрін қызық көріп тесілген күйі тезерлеп отыра қалдым жанарын жанарыма қадап тұр шошына қалып сен қайдан жүрген жан иесісің дедім мен баяғыда өзің құйрығыма қаңылтыр қалдыр байлап оған жанармай шыланған шіберекті тығындап от қой өлтірген ала мысықпын деді кәдімгідей тіл қатып қой ол сұмдықты ойлап тапқан арғы көшедегі қадыр деген әпербақан еді ғой дедім ұялғанымнан күмілжіп ойлап тапқан ол болса ол сұмдықты мына қолыңмен жасаған сен болатынсың бармақтай кезіңнен істемейтін бәлең жоқ еді құйрығыма байлаған қалбырдың өртінен қашып өкпем күйіп өріп, өлдім ғой мен менің қарғысым балаларыңның обалы сені жібермеді суыр біткеннің ініне су құйып балаларың тұншықтырдың ғой иттерді төбелестіріп қораздарды таластырып қан жоса етіп өлтірдің ғой солардың бәрінің артынан әлі жетілмеген күшіктері қалғандарының ескермедің хайуан болса да оларды бір жаратушы жаратты сен обал сауапқа қарамадың деп аламысығым тоқтар емес әй аламысық хайуан өлтірген жалғыз мен бекенмін, еркек болған соң қолыма мылтық алып аңға шықтым ел қатарлы аң ауладым оның несі ерсе екен деп ақтала бастадым ел аң ауласа шамалап аулайды сен қырып салатынсың хайуанның еркек ұрғашысына емшегінен аққан сүтін обалына қарамайтын сұлтанысың сен атылған хайуандардан аштан өлген балалардың да обалы сенің мойныңда кетті содан бір перзентке зар болып жүрсің сен мынау артыңда ұрпақ та қалмады деп мысығым жер жебірме жетіп барады шыдамай атып тұрдым менен шошынған ала құйрығына байлаған қалбыры қаңырылап безе жөнелді оңбаған жан жарамды тырнап кеткенін қарашы шындық қашанда ашы ғой бір перзентке зар болып жүргенім өтірік пе апам да жалғызыма келгенде неге тарындың алам деп сормаңдай балама бір шикі өкпеңді қисаңшы деп еңірегенде етегі толатын ешқайсымыз да соның арғы себебін түп төркінін қазбалап көрмеппіз мына ала мысық менің көктене кезімнен хайуанат атауының қанын судай шашып тұқымын тұздай құртқанымның өтеуіне өзім тұқымсыз қалғанымды бетіме шыжырайтып басып кетті енді бұл қатемді қанша жар елесемде де жөндей алмаймын анам сорлы жылайды да жылайды көзінің ұры қайтты пұшпағы қанамаса да қыздай алған жарым да әйелім қара жамылып жалғыз отырған шығар жаным құлазып басым ауған жаққа тарта жөнелдім жол ұзап барады алдында жер басып жүргенде едім бір кезде байқасам көкте жүрмін айдын шалқар көлдің үстінен ұшып өттім төменде ағаштарының басы аспанмен таласқан жай қалған бақ көрінді қайтадан жерге түсіп жасыл қыратқа келдім бақтың ортасында алаңқай бар екен оның маңайындағы түрлі түсті гүлдерден көз тұнады желкесінің күжірейгені тақырлап алған бас құйқысының қатпары мен құлағының бас терісіне жабыса біткені о тоба жиырма жыл бұрын жол апатынан қаза болған әкем есіме түсті сәкіге жақындаған сайын ет жүрегім елжіреп не болса да жанына барайын кім болса да тілдесейін деп шештім сол сәт дүниенің қорлығы мынадай ғажайып өлке тірі жанды кездестіруім екен деген ой жылт етті сөйтіп бандап, сәкіні айналып алдынан шығып ана кісіге көз тастаймын дегенше тіл аузым байланып қаттым да қалдым әкем ол да аласы мол жанарын тіккен сол кәдімгі өзімнің туған әкем мен талғардағы ауыл шаруашылық техникумын бітіріп одан үйленіп енді қатарымның алдына түстім бе дегенде егін басында трактор аударылып астында қалып бақилық болған әкем содан артымнан ерген қаздай тізілген бес қарындасыммен анамның жауапкершілігін мойныма алып қала берген мына отырысында сол қалпы түк өзгермеген сүйекке түскендер басы шынжырбанның астында қалыпты түрінен түк қалмапты бала шағаға көрс... көрсетпеңдер шошып қалар деген соң біз байғұс әкемізді соңғы рет көреде алмадық содан бір жеті бұрын жер жыртуға кеткен әкемізден осындай хабар естіген едік алда қайран әкем мынау отырыс сапсау. Басыда бүтін мен жақындағанда орнынан көтеріліп сәрсен сені мұнда қандай жел айдап келді деді салғаннан түрі түтіңкіреп тұр баяғы жақтырмағанда осылай қарайтын амандасарымды не сұрақ жауап айтарымды білмей кім білсін есімді жисам осы жақта жүрмін ғой дедім бір кезде тілім шығып ақталғаным ба білмеймін әй баламай. ай өмірі асығып бастаған тірлігіңді соңына жеткізбей жүретін ұшқақтылығың бар еді бұл жолы да сол кейіпіңе келіпсің ғой ассалаумағалейкум көке деп қос қолымды ұсынып едім естімегендей мән бермеді әкем басын шайқап орнына қайта отырды неге жасып қойғанымды түсінбеймін басым қатып жанына жайғастым әй балам әй балам қайтесің атқаратын қанша шаруаң бар бәрі қалды артыңда ең болмаса тұқым тастап барып келмедің бе деп баяғыдағы қазан басын шайқап тұр келініңіз бала таппаса қайтем дедім жер шықып. бала таппаса бала табатын қатын неге алмайсың Сен мен қатар ана өтелбайдың баласы үш әйелдің қайсынан, үш төрт баладан топырлатып жатыр ғой қызметтен қуатын баяғы совет өкіметі жоқ шариғат жолмен некеңді қидырды ала бер асырайтын өзің бес баланы баға алмасаң неғып шалбар киіп жүрсің енді тұрысың мынау тұқымды тұздай құртып қайт кейін алдымен менің айтқандарымды құлағыңа құйып ал санаңа тоқып отыр мында деп сәл жылжып жанынан орын нұсқады жазған қылда жазық бар ма әкемнің жанына тізе түйістіре жайғастым бірде деп күректей алақанын жайып бір деп мен оның жасағанын қайталап бетіне қадалдым балам менің әкем тұсау тауып алсам тұсауым шығады деп қорқып біреудің заты тұрмақ жерде көлденең жатқан ала жіпті аттамайтын сенікі емес пе алма деп маған да алдырмайтын мен саған дұрыс тәрбие бере алдым ба мына жерде ен жатқан дүниені алмақ тұрмақ біреудің маңдай термен тапқан аға адал тартып алатын болып жүрсің қайдан пайда табам дегеннен басқа ойың жоқ аспандағыны алмап жердегіні жалмап келесің мен айтпасам кін айтады да саған қазір сенің замандастарыңда дүние жинаудан бәсеке басталды ол дүние харам жолмен келіп жатыр ма адал жолмен келіп жатыр жұмыстарың жоқ рекет болдыңдар рейдер болдыңдар әйтеуір жалмап жатсыңдар қарғыстан да опалдан да қорықпайсыңдар соның жолында жүріп осы халге түстің миыңа қан құйығанша қарамадың сол дүниені қалдыратын артыңда ұрпақ жоғын ойламадың қалды бәрі қарындастарыңның түйеулеріне жем болып деп қарасынан аласы көп көзімен тесіп жеп барады айтқанның жаны бар ұяттан жердің тесігін табалар алар емеспін енді олай жасама дедім балам кезіндегі бір тентектік істеп қойғанда кешірім сұрайтын әдетім иә жасамаймын өліп жатсаң қалай жасайсың деп зекіп жіберді екінші деп таяқтай боғып мен де өз сұқ саусағымды бүгіп бетіне қарадым табысыңның оннан бірін садақаға беруді ұмыттың садақаны сауыңда бер дегенді есіңнен шығардың намазға жығылмасаң да жұма сайын тобырға еріп мешітке жұма намазға барып жүргеніңмен молданың уағызы бір құлағынан кіріп екіншісінен ағып кетті әйтпесе имамдар айтудан ақ айтып жүр ғой ауылдың халқы түгелдей нанын жеп отырған жап жақсы найбайханаң бар табысың да тәп тәуір пайдасын қалтаңа баса бермей жетісіне бір рет жұма күні тұрақты сатып алушыларыңа тегін тарат қалған алты күнде олар басқа жаққа бармай ақшасын саған береді деді әке өзіңіз күшті менеджер екенсіз әй сен күлкіге айналдырмай тыңдасаңшы мұнда да жаңғақ бар екен ау деп еңкейіп алып едім қой бұл жерден деп ауыз тиме жер бетінде шаруан көп деп қолымдағы жаңғақты қағып тастады енді үште үш әкем әр сөзін шегедей қадап анаңды меккеге апар анаңды үш рет меккеге арқалап апарсаң да ақ сүтін өтей алмайсың деген бар қазіргі кезде арқалап апармайсың тез жеткізетін ұшақ бар анаңның ақ сүтін өтерсің өтемесің, әйтеуір шешеңді апарып қайтсаңшы жақсылықты алды мен анаңа жаса дейді ғой барғанда қағбаның маңайында тағы басқа рәсімдерін жасағанда жетелеп жүрсең соны арқалағаның деп есептеледі мақұл көке достың алдындағы парыз дегенді де ұмытпа бағанағы әкеме деген сағыныштан жырнақта қалмай жүрегім аузыма тығылып досыммен кезетіп қалуға жүзім шыдамай бұл арадан қаша жөнелдім шындығында ұша жөнелдім бұл әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі описание бөліміндегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты ә, жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік